Жастайымнан сылаң қаққан сұлу қыз едім. Әке-шешемнің арқасында ешқандай қиындық көрмей, қалаған затымызға қол жеткізіп өстік. Әкем ақылы оқуға түсірген еді, бірақ оқуымнан қаңғуым көп болды. Солай жүріп, өзім ғашық болған жігіттің ештеңесіне қарамай, етегінен ұстап кете бардым. Ол кезде жасым 19 жаста едім. Анам мен әкем ол босағада қалдырмаймын деп, мені ұрып шашымнан сүйреп, ол үйден алып шықты. Барған жерім, яғни сүйген жігітімнің үйі 2 бөлмелі тауық қора сияқты. Жоқ, үй деуге келмейтін лашық. Жігітімнің анасы да өте салақ әйел екен. Үйін сондай лас ұстаған, кіргеннен қолқаны кірдің иісі жарады. Менің анам сондай тазайын кісі, менің барған жерімді көріп, есінен тана жаздады. Ешбір ана қызының сондай жерге барғанын қаламас еді. Менің осы лашықта қаламын деп жылағаныма қарамай, анам басымдағы орамалды жұлып алып, ешкімді тыңдамай ол үйден алып шықты. Жігітімнің туыстары басу айтып жатыр. Сонда анам: «Мынадай лашықтарыңа тек менің қызым емес, өздерің сияқты тақыр кедейдің қызын тұрғызыңдар», айғай шығарып алып кетті. Өз еркіммен келген едім. Жігітімді қатты сүйдім. Алғашқы махаббатым болды. Сол кезде оның лашығына ешқандай мән бермеппін. Қанша қырғынмен, ел жұртқа масқара болып, үлкендердің наласына қалған әке-шешемді мен сорлы тыңдамай, алып кеткен күні жолда өлімінге салынып, көліктің есігін ашып сыртқа қарай құладым. Көліктің ішінде әке-шешеме солқылдап жылап келемін. Мен ол жігітті өлердей сүйемін. Онсыз өмір жоқ. Егер мені жібермесеңдер, өзіме қол жұмсаймын деп айтып едім. Анам ашуланып кетіп, шапалақпен бетімнен тартып жіберді. Әкем рөлде еді, ол да ұрсып келеді. Бір сәттік ашудан өзімді көліктен лақтырып жібердім. Құдай сақтап аман қалдым. Қол-аяғым ғана жарылып қалғанды болмаса, әкем мен анам бұл қылығыма шошып кетті. Анам жылап: «Қызым-ау, түсінші, сен ол лашықта бір күнде тұра алмайсың ғой. Өз өміріңді қорлама, жалынайын. Сен әлі жассың». Ал мен ол сөздерді естігім келмей, қалай болса да ол жігіттің жары боламын деп, ақыры әке-шешемді көндірдім. Әке-шешемді сол кезде тірілей қара жерге тыққандай болдым. Қайтып әкеліп, әлгі лашықтың алдына келгенде әкем сілді даусымен: «Бізді енді ұмыт, сенің әке-шешең енді жоқ. Бар, бақытты бол», деп дауысы дірілдей шыққаны құлағыма жатталып қалды. Анам болса мені қимай: «Отағасы, олай демеші, бұл қыз жасықпен ештеңе білмей тұр, әлі түсінеді», деп әкемнің сөзін жоққа шығарғысы келді. Әкем: «Мен айтарымды айттым. Бар, кәне, түс. Кет, көліктен түс», деп айқайлады. Мен әкемнің кенже қызы едім. Әкем үшін бұл сөздерді қаншалықты айту ауыр болғанын сол кезде түсінбедім. Бар ойым сүйіктімнің жанында болу еді. Менің кеткеніме жігітімнің туыстары басу айтып, көрші тұратын қызды әкеліп шымылдырықтың ішіне отырғызып қойыпты. Ауылдың күнге күйген ұсқынсыз томпақ қыз. Әйтеуір мен келгенде бәрі біртүрлі көзбен қарап, күбірлесіп жатыр еді. Мені көрген жігітім елес көргендей шошып қарап: «Неге келдің?» дегенде жүрегім сыстап, жылап жібергем. Ашуы тарамаған анасы салақ болса да намысшыл екен. «Бұл албастыны қай құдай айдап келді? Қалай кетсең солай кет», деп айғайды салды. Мен жылап тұрып жігітіме: «Сен үшін көліктен секіріп өлмекші болдым. Сен үшін әке-шешемді тастап қайтып келдім». Әйтеуір қырғын айқай шу. Шымылдырықтың ішіндегі қыздың тағдырында құрттық. Жігітімнің маған деген сезімі адал болды. Анасын тыңдамай мені жары ететін болды. Анасы байғұс тамағы ауырғанша шыңғырып, көрші қызбен үйде қалуын айтып, менен бас тартуын талап етті. Махаббаттан көр соқыр болған екеуміз ешкімді тыңдамай, үлкендердің теріс батасын алып бас қостық. Ал көрші қыз сол үйде қалды. Былай айтқанда, жігітім бір күнде 2 әйел алды. Ол ауылда анасының қасында, мен қалада таныс досының қуықтай пәтерінде, ас үйінде уақытша тұратын болдық. Басқа амал жоқ. Әлгі көрші қыз беті ашылмаса да үйден кетпеген.
бір күні қайтып келеді деген үмітпен сол үйде тұрып жатқанын естіген сайын жыным келіп күйеумен ұрсып қалатынмын. Біз тұрып жатқан үйде әлгі ауылдың адамы ара-тұра ауылға барып қайтады. Сол кезде сондай өсектерді жиып теріп әдейілеп айта ма, әлде жаны ашып айта ма, менің көңіл күйімді түсіретін. Көп ұзамай күйеуім жатақханадан стенасы көгерген бір бөлмелі пәтер тапты. Сонда көштік. Бұндай үйді алғаш көрдім. Ешкім жоқта өксігімді баса алмай, мұндай өмірге лайық емеспін деп жыладым. Оның үстіне аяғым ауырлапты. Дәл қазір маған бала керек емес. Мынадай адам тұрмайтын жерде бала туғым келмейді. Не жөнді тамақ іше де алмаймын. Енді баланы алдырайын десем, акушер ақша сұрайды. Күйеуімнен ақша сұрасам, тауып бере алмады. Алатын айлығы пәтердің ақысы мен қарыздан ауыспайды. Енді ақша түседі, міне, жинап жатырмын деп жүргенде ішімдегі сәби де өсіп кетті. Ішім өскен сайын жерік асымды жей алмай қатты қиналдым. Әке-шешеме барғым келеді, сағындым. Бірақ оларды мен әлде қашан тастап кеткенім есіме түседі. Құр сүлдерім қалған мен ұлымды қиналып әзер босандым. Балам да шала болып, оның үстіне ауру болып туылды. Дәрігерлер көптеген диагноз қойғанда әкесі мені тастап қашып кетті. Сол үшін бәріне шыдап, ашыққа да көгерген қоқтай пәтерде тұрған менің не кінәм бар еді. Ал сәбиім ше? Өмірге келмей жатып, кішкене саусағына тоқпақтай уколдар салынып жатты. Жылаймын деп, омырауым да қатып қалды. Өлгім келді. Артымнан ешкім іздеп келмеді. Тірі жетім деген осы екен ғой. Тағдырдың ащы дәмін енді сезіндім. Күйдім, сүйдім деген күйеуім ауру ұлын қабылдай алмады. Ал мен ұлымды құшағыма ала алмадым. Алған күннің өзінде баға алмаймын. Аштықтан әрі ем шарасына ақша таппай өлтіріп алатынды ойлап, мемлекетке өткізуге қолхат жазып шығып кеттім. Қатты күйзелістен өлгім келді, бірақ әке-шешемді сыртынан болса да көріп кетуге үйіме барғым келді. Алайда қолымда көк тиын жоқ. Сонымен қарын тойдыру үшін вокзал жағалап жүріп, ыдыс жуып, тамақ ішіп, 10 күнде жолыма жететін ақша жинап үйіме келдім. Баяғыда еркелеп үйге кіруге бет жоқ. Ұры-мысық секілді ауладан әрі-бері сығалап жүрген мені базардан азық-түлік көтерген анам көріп жылап жіберді. Мына түрің не? Қайда жоғалып кеттің? Неге хабарсыз кеттің? Деп сөйлеп жатты. Ол жылдары телефон, әлеуметтік желі жоқ. Анам екеуміз әбден жылап, құшағымыз айрылар емес. Байғұс анам бетімнен, мойнымнан қайта-қайта сүйіп жатыр. Сағынышымызды басып, анам, жүр, үйге кір деп қолымнан ұстады. Мен әкемнің соңғы рет айтқанын есіме түсіп, аяғымды артқа бастым. Оны сезген анам, жүре ғой енді. Ол кезде ашумен айтты әкең. Кейін екеуміз де қатты өкіндік. Әкең сені қатты сағынды деген сөзді естігенде ғана үйге аяқ бастым. Үйге кірсем, әкем газет оқып отыр екен. Мені көріп орнына тұрып, сен неге хабарсыз кеттің деп құшағына алды. Әкем көз жасын шығармай жылағанын, мені құшағына алғанын да сездім. Мен де әкемді қатты сағындым. Менің қайтып келгенімді түрімнен ақ көріп тұрған әке-шешем ештеңе сұрамай, баяғыда еркелетіп, алдыма тәтті дәмдісін тосты. Бірақ мен шыдамадым. Дастархан үстінде еріксіз жылап жібердім. Қызым не болды деп әке-шешем шошып кетті. Мен жылап отырып бәрін айттым. Туып тастап кеткен ауру ұлымды айтқанымда әкем орнынан атып тұрып, тұр орныңнан, жүр кеттік. Мен немеремді жетімдер үйінде өсуіне жол бермеймін дегенде қаншалықты қуанғанымды білсеңіздер ғой. Анам әкеммен вокзалға барып, пойызға билет алып жүріп кеттік. Жол бойы ұлымды ойлап, біресе қуанып, біресе жылап аламын. Тек тірі болшы құлыным деп Аллаға жалынып келемін. Мен босанған роддомға әзер жетіп, күте тұр құлыным, анаң келді деп қуанып кіріп, ботадай боздап шықтым. Мен ұлымды тастап кеткен күні, ұлым да мені тастап кеткен екен. Үмітім мені тағы да алдады. Мен жақсы көрген адамдар мені оп-оңай тастап кетті. Тағы да күйзеліске түстім. Әке-шешем менің тіреуім болды. Мені барынша жұбатып, өмірді қайта сүру үшін біраз көмек берді.
Өзіме келген соң әкем ақшамен қайтадан оқуға түсірді. Бұрынғы оқудан ақша жоқ деп бармай қойып едім, ал мені тастаған күйеуім түк болмағандай семіз көрші қызды әйел етіпті. Мен ұлымнан айырылған соң шыдамай күйеуімді өзім іздеп үйіне барып едім. Біршама ем алып, өмірімді өзгерттім. Десе де жүрек түкпірінде сәбиімнің үні, одан еріксіз айырылғаным есіме түссе, өзімді қоярға жер таппай, күйеуімді іздеп үйіне бардым. Ұлымның өліміне сол кінәлі. Жаңа туған ұлын тастап кетпегенде, бәлкім тірі болар еді. Сол үшін іздеп бардым. Жаз айы кешкі салқынмен такси жалдап бардым. Үйдегілерге айтпай құрбымның туған күні деп кетуден басқа амалым жоқ. Барсам баяғы лашығы сол бойы өзгеріссіз тұр екен. Есік алдына су сеуіп, баяғы қара томпақ қыз сыпырып жүр. Енем шаңы бетіне шыққан кірден көзі ашылмаған кілемшенің үстінде көрпе тігіп отыр. Ал менің сүмелек байым шешесінің қасында жастықта жатыр. Көлік келгеннен мойындарын бұрып бір қарап қалыпты. Мені көрген енем орнынан атып тұрып, ой албасты, кет, жолама, ұлымның басын тағы да доғалап алуға келдің бе, мыстан, деп бұлапыт сөздерін жаудырды. Ал мен ашуланып күйеуіме айқайлап жатырмын. Сүмірейген сүмелек неме, шешеңнің етегіне кірмей шық былай, сенің кесіріңнен ұлым өлді. Ол әлі омырауымды да ембеді ғой, құрттақандай сәбиім, не жазығы бар? Ары қарай сөйлей алмай, көз жасыма тұншығып жатырмын. Күйеуім сүмірейіп басын төмен салып отырды. Маған жақындауға дәті жетпеді. Оның томпақ әйелі де үнсіз маған қарап тұр. Енем болса аузына келгенін айтып жатыр. Сендей сұр жыланға Құдай бала бермегені жақсы болды. Әне келінім жүкті. Алла да біледі ғой, кімнің жақсы, кімнің жаман екенін деп, менің жынымды одан әрі шығарып жатты. Қатты ашуға беріліп, күйеуімнің екінші әйелінің қасына қалай барғанымды білмей қалдым. Есімде қалғаны, жүкті әйелді итеріп жіберіп, тепкілеп жатырмын. Енем ойбайлап, күйеуім қасыма жетіп келді. Солай мен енемнің сөзі үшін жүкті әйелді тепкілеп тастадым. Ушудан таксист еркек те жүгіріп келді. Айтпегенде білмеймін, сотталып кететін едім. Таксист еркек мені құшақтап еріксіз көлігіне салып, тоқтамай қалаға қарай құстай ұшты. Менің әлі ашуым басылмай жылап келемін. Бір кесе үлкен көлдің жағасына келіп, қарындасым, сыртқа шығып ашуыңды басып ал деп жылы сөйлеп жатты. Бұл таксистке ешқандай назар аудармадым ол кезде. Сөйтсем әп-әдемі жігіт екен. Сол оқиғадан соң ешқандай хабар болмады. Мен де ол отбасына ұмытып, оқуымды дұрыс оқуға тырысып жүрдім. Бір қызығы, әлгі таксист еркекпен кездейсоқ жағдайда 3 рет кездесіп қалдық. 3-ші рет көрген кезде танысып, 3 жыл бойы дос ретінде сөйлесіп жүрдік. Мінезі өте жақсы, жуас, қазір күйеуім. Бұл жігіт үйленбеген, кәрі анасын асырап жүрген. Менен 6 жасқа үлкендігі бар. Әкемнің алдынан өтіп, ақ батасын алып, әке-шешем дүркіретіп той жасап берді. Ақ көйлек киген қалыңдық болдым. Күйеуімнен 2 ұлы бір қызым бар. Мен қалағандай асып-тасып өмір сүрмесек те, ел қатарлы өмір сүрдік. Бәрі әке-шешемнің арқасында. Үй болып жеке кәсіп ашуға әкем көмек берді. Күйеуіме көлік жуу орталығын ашып берді. Маған диплом алып, жұмысқа орналастырғанда әкем еді. Алла разы болсын, жан әкешім. Анам екеу әлі күнге дейін әдемі қартайды. Бәрінен де әңгіме тақырыбындағы оқиғаны енді бастап жатырмын. Өткен өмірімді қанша ұмыттым дегенмен, сол кездегі көз алдыма семіз әйел есіме түссе, жек көрушілігім оянады. Семіз әйел көрсем, жиіркенетін әдетімді қоя алмадым. Арада 25 жыл өтті. Балаларым естиіп, біз де қартайдық. Десе де, мен өзіме қатты қараймын. Қартайғанда мойындағым келмейді. Мектепте мұғалім болсам да, жеке косметика сатып, қосымша табыс табамын. Үлкен ұлым үйленемін деп бір қуантып қойды. Телефонның шыққан кезі, екінің бірі ұстайтын заман. Телефоннан келінді көргенде ешқандай минусы болмады.
тек бетін көрсетіп түсе берген екен. Ұлым келін әкелемін дегеннен бастап тойға дайындық басталды. Құда түспедік, келісімен алып қашу жоспарланды. Құда-құдағи күйлі тұрады. Бір жағдайға байланысты ұзатуын тойын жасай алмады. Сонымен қуанышты күнде келіп жетті. Көліктер сигналдатып келін келді. Ал мен келінді көргенде есімнен тана жаздадым. Семіз қара томпақ, көздері жіпсиған, бояумен ғана үлкейткен, сүйкімсіз енді. Ал ұлым да артық майы жоқ әп-әдемі жігіт. Телефондағы түрі тек эффект екен. Қабағыма қар жауып шыға келді. Ұлым оның қасында мүлдем жараспайды. Тіпті бұл келіннің размерін табу қиынға түсті. Әбден шыным келді. Келінім топ-томпақ болса да өте тазайын, кішіпейіл, ақ көңіл жан. Бірақ мен оны қатты жек көрдім. Оның семіздігі бірінші күйеуімнің әйелін еске сала береді. Сол үшін жек көрдім. Мамалап сыйлап бар жағдайымды жасаса да, байғұс келінімнің түгін қоймай, ұрсып, жоқ жерден жанжал шығарып, ұлымды әдейілеп ұрғызып, үйдің берекетін алдым. Екі немереме сыйласа да, томпақ келінімді қабылдай алмай қойдым. Күйеуім бұл қылығыма әбден ұрсып, ұлым мен келінді бөлек шығарып жіберді. Сонда да мереке сайын үйге келіп, ет салып, сыйлығын әкеліп, құрметтеп кетеді. Білемін, мен үшін емес, атасы үшін келеді. Атасын ерекше сыйлайды. Ал мен сол көктігім ұстап тырысып отырамын. 2023 жыл. Екінші ұлым үйленемін дегенде, бірінші келінмен өзім кездесемін деп кездестім. Фигурный беті жылтыраған ап-арық қыз. Көзіме оттай басылды, ұнады. Қасымда үлкен келінім бар еді, оған қарап, міне, келін деген осындай әдемі болу керек. Сен сияқты емес деп, әлі түспеген келіннің алдында жер қылдым. Екінші келінді ұзатып алдық. Келінім намаз оқиды, ұзын хиджаб киді. Көңілім көтеріңкі, бәрі жақсы деп қуанып тойды аяқтадық. Бірақ кіші келінім таңертең тұрғанда салем салуды білмейді. Бір-екі рет айттым, қойшы жас болғасын ұмытып кеткен шығар деп ойладым. Одан үлкен келінім келсе тіптен амандаспайды. Абысына ой салем салмаса да амандық саулық сұрауына болады емес пе? Байғұс томпақ келінім өзі бірінші амандық саулық сұрап жатса да, кіші келінім бедірейіп, тілі жоқ адам секілді. Кіші келінімнің өте сұрқия екенін білдім де, бас бармағымды шайқадым. Бір айдан соң бөлек шығамын деп қырғын шығарды. Ұлым оған үйде тұрамыз деп, кіші келін мені сыйлаудан қалды. Таңғы шайды сораптап әлі отырсың ба деп ұрыс бастады. Ол кезде ұлым ұйықтап жатқан. Кіші келінімнің сөзіне әрине ашуланып айғайға бастым. Сонда әлгі сұрқия кіші келінім кеселерді шағып, мама қойыңызшы, ұрмаңызшы, менің не жазығым бар деп актриса бола қалды. О тоба, мынадай тек кинода ғана бола ма десем, 5 уақыт намаз оқитын, хиджаб киген келінімнің тірлігін енді айтудың өзі ұят. Күйеуім мен ұлым келгенде келінім солқылдап жылады. Мама шайды дұрыс құймадың деп кесені маған лақтырып жатыр дегенде, ұлым мен күйеуім шынымен сенді. Маған сөйлеп түгімді қоймады, жазықсыз сөз естідім. Ақыры шыдамай кіші келінім ұлымды алып бөлек кетті. Бірақ көп ұзамай ұлым, ол қатынмен ажырасамын, адам болмайды, менің айтқанымды қылмайды деп үйге келді. Хиджаб киген сұрқия келініме Алла құрсағына сәби бітіріпті. Сонда да ұлым қосылмады. Келінім осыдан бір ай бұрын ұл босанды. Күйеуім мені сүйрегендей роддомға алып барды. Жүр, әулетімізге ұл келді, келін бізден кетсе де, баласы біздің қанымыз деп мені ертіп барған. Ұлымның ол әйелден қатты көңілі қалған, туған ұлына да бармады. Бәрінен де немерем тұңғыш ұлыма аумайды. Немеремді көріп, көңілім босап кетті. Үлкен немерелерімді бұлай жыламағанмын. Менің қайтыс болған ұлым өмірге қайта келген. Мұрны, аузы, көздері бәрі ұқсайды. 25 жыл бойы жоғалтқан, құшағыма бір рет болсын қыса алмаған ұлымды қайта туғандай күй кештім. Шақалақты қайта құшып, ешкімге ұстатқызбай әлден қызғандым. Бұл қылығымды тек күйеуім ғана түсінді.
немеремнен айырылып қалмау үшін кіші келінімнің аяғын құшып жыладым. Үйге қайтшы, қалағаныңды жаса, сәбиіңді өзім бағамын деп әзер көндірдім. Ал ұлым болса, ол қатынды көргім келмейді, баласымен құрып кетсін, үйге келмесін деп ашуланып жүр. Ешкімді тыңдамай үйге келінді әкелдім. Ұлым ашуланып үйге қонбай жүр. Маған олар қызық емес. Бәрінен де немерем маңызды болып тұр. Ол менің туған ұлым. Алла маған қайтып берді. Енді жоғалтып алғым келмейді. Енді жоғалтсам білмеймін. Бірақ ұлым ол әйелмен тұрғысы келмейді. Сұрқия келін қазір мені билеп түс дейді. Үнсіз айтқанын істеп жүрмін. Ақырындап айтып көргем, сәбиді тастап кет. Ешкімнен кем қылмай өсіремін. Көріп жүрсің ғой, ұлым сені қаламайды. 20 миллион ақша беремін, десем де кетпей қойды. Енді жақында айтады: мама, келісімге келейік, сен ұлыңды мені жақсы көрсін деп дуалап бер. Сондай кісі таптым. Сосын мен саған сәбиімді сенің атыңа аударып беремін деп бірақ тоқтады. Мына сөзді естіген мен әлі өзіме келе алмай жүрмін. Немерем үшін жұмыстан шыққалы жатыр едім. Әбден басым қатты. Туған ұлыма қастық жаса деп тұр. Егер оны істемесем, немеремді алып үйден бір жола кеткісі келетінін айтты. Бұл Сұрқия өз туған баласына мүлдем жаны ашымайтын мақұлық. Ана болып еміріп еміспейді. Бұтына түшіп қойса, өз баласынан жеркеніп, памперсін алыстырмайды. Аналық махаббат жоқ. Кеңес жазыңыздаршы, туған ұлыма дуа жасайын ба, әлде күнәсіз немеремді өз атыма алайын ба?